әбілхан қасеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде алғаш рет беларусь молдова және украина елдерінің бейнелеу өнері көрмесі ашылды экспозиция 800-ге жуық жұмыс топтастырылған шетелдік өнер қорымен танысу мақсатында ұйымдастырылған ауқымды көрменің бір бөлігі болып табылады здесь можно увидеть еңбектер арасында ел назарына алғаш рет ұсынылғандары да өте сирек қойлатын шығармалары да бар көрмедегі жұмыстардың басым көпшілігі индустриалды қалалық табиғи пейзаждар тақырыбында салын олардың ішіндегі ұлттық қолданбалы өнер дәстүрлері бойынша туындаған шығармалары молдова мен украинаның ұлттық мектептеріне тиесілі шығармаларға қарап әр шебердің шығармашылық әлеуетін және белгілі бір ұлттық мектептің қайталанбас стилін сезінуге болады дейді ұйымдастырушылар шетелдік өнерпаздар екінші дүниежүзілік соғыс лирика және қарапайым халықтың күнделікті тұрмысы сынды тақырыптарды да қамтыған музей қорында сақтаулы тұрған шетелдік шеберлер еңбектерінің басым көпшілігін бір мың тоғыз төртінші жылы украиналық суретшілер сыйға тартқан олар киевтің көркемдігімен закарпатияның халық өнері бағытында орындалған жастар театры мен бір жұмбақ адаммын қойылымын ұсынды онлайн форматта өткен композициялық кеш ақын және ойшыл абай құнанбайұлының 175 жетпіс жылдығына арналды авторларды абайдың қара сөздері шабыттандырыған, қойлым негізіне оның бірнеше нақыл сөзі арқау болған оқиғаның негізгі кейіпкерлері оқырмандарға жақсы таныс жүрек күш және сана болды адамның бойындағы ақылына жүрекке және де осы қайрақты ә, біріктіретін ғылым ғылымның ә, образын сомдаймын бүгінгі таңда ә, ғылым айтады егер де осы ақыл қайрат жүрек бір кісіден мен айтқанымдай табылсаңдар ә, бұл дүниеде ә, табанның топырағы көзге сүртерлік қасиетті адам сол дейді біз соны қазір соны түйіндеп сахнаға шығарғалы отырмыз қойлым өзекті өмірлік мәселелерді қозғайды жан тыныштығына қалай қол жеткізуге болады Өзімен өзің және қоршаған ортамен үйлесімді табу үшін қайтпек керек жастар театрының артистері көрермендерге абайдың ескірмес мұрасын еске алуды ұсынады спектакльдің жазбасы өнер ордасының әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларында қол жетімді. қарағанды музыкалық комедия театрының труппасы эмоциялар туралы ертегі сонда – разноцветные шарики қойылымы балаларға арналған болса да ересектерге де ой салады онда бала тәрбиесі тақырыбы қозғалған барлығына өз эмоцияларын дұрыс көрсетуге үйреніп дұрыс үлгі беруге тырысу керек Үйткені балалар еліктегенді жақсы көреді дейді артистер конечно же эмоции нужно раскрывать әрине эмоцияларды көрсету орынды бірақ әр нәрсенің шегі болғаны абзал сондықтан мен осы қойылым арқылы ата аналарға ой салып оларды өз балаларына мүмкіндігінше көбірек уақыт арнауға баулығым келді режиссер нина маслова қойлымға арнап либретті да жазған сахнаға шыққан қуыршақтардың образдарына қарап кімнің қандай рөл сомдап жатқаны бірден сүнікті. мәселен тынымсыз фантазия спектакльдің басынан аяғына дейін бір нәрсені істеп көргісі келіп басқаларды да жігерлендірумен болады олар жалпы бесеу ол қорқыныш мұң қуаныш ашу және фантазия артистер қуыршақтар арқылы адамның эмоцияларын ойнату оңайға соқпағанын айтады спектакльді дайындауға бірнеше ай жұмсалған готовился конечно он в қойылым санитарлық шектеулер жағдайында дайындалды оның өз қиындықтары болды дегенмен жұмыс бір орында тоқтап қалған жоқ режиссердің көмекшісі мен қоюшы режиссер екеуі бірлесіп жұмыс алгоритмін керемет ойластыра алды сонымен қатар театрымыздың техникалық қызметтері де өз жұмысын мінсіз атқарып шықты өнерпаздар кішкентай көрермендерін қызықты диалогтарымен және сахнада аяқ асты пайда болуымен таңғалдырады қандай болмасын бетперде арқылы кейіпкердің сезімдері мен әсерлерін ел көкейіне жеткізу өте қиын дейді бірақ көрермендердің реакциясына қарап олар өз міндеттерін керемет орындады деуге болады